қай елде кез келген қоғамда адамзат баласы жас ұрпақ тәрбиесіне зор мән берген. Өркениет жолында алға ұмтылған ұлт келешек ұрпаққа оқу білім және өнегелі тәрбие беру ісін дұрыс жолға қою дейіз. Жалпы баланы еліне, жеріне, өз тілі мен мәдениетіне деген құрметті. Ұлттық құндылықтарды қастерлеуге кішкентай кезінен жетелеу керек. Ұлттық мейрамдардың маңыздылығы арқылы балалардың түсінігін кеңейту керек. Наурыз жылбасы. Биылғы жылы бұл мереке елімізде 10 күн бойы тойланады. Көрісу күнін амал мерекесі деп те атайды. Қыстан амалдап, аман есен шыққан халық көктемге жетіп, қуана көрседі. Бұрынғы заманда әр жерге қонған ауылдардың арасы алыс болған екен. Қыс қатты болғандықтан, өзара қатынаудың өзі қиындық тудырған. Қыстай бір-бірімен көріспеген жұрт жер жібігенде бір-біріне қонаққа барған. Наурыз жылбасы. Ұлыстың ұлы күні. Қазақ халқының жаңа жыл мерекесі екенін балалар бойына сіңіру қажет. Салт-дәстүрімізді қолдана отырып, адалдыққа, ұлтжандылыққа, мейірімділікке тәрбиелеу дейіз. Көрісу немесе қауышу, амал деп те атасақ та, мейрам бауырмалдылық пен ауызбіршілікке шақырады. Дарынды балаларға арналған Абай атындағы гимназияның оқушылары да Наурыз мейрамын ерекше қарсы алуда. Карантин талаптарына сай көбісі қашықтан оқып, үйде болды. Енді санитарлық дәрігердің қаулысына сәйкес карантин жеңілдетілді. Осыған байланысты олар да ұзақ демалыстан кейін көрісіп, бір-бірін көргендеріне қуаныштарында шек болған жоқ. Наурыз құтты болсын! Наурыз құтты болсын! Қазіргі заманның аяқ алысы мүлдем өзгеріп кеткені жасырын емес. Жаңа технологиялар, жаңа мүмкіндіктердің уақыты. Сондықтан да болар ата-аналардың жұмыс бастылығы балаларға ұлттық құндылықтарды бойларына сіңіртуге кедергі жасайды. Сол себепті Еркетай бағдарламасының редакциясы қолөнерші Ғалия Балтабайқызы Сұңғатовамен бірігіп, Наурыз мейрамы қарсаңында дарынды балаларға арналған Абай атындағы гимназияның оқушыларына ерекше кездесу ұйымдастырылды. Бұл кездесудің мақсаты балаларға ұлттық құндылықтарды дәріптеп олардың маңыздылығын айту. Салт-дәстүрлер арқылы олардың бойына ұлттық мәдениетті сіңіру. Сіздер білесіздер ме, қазір қай мезгіл? Наурыз, көктем, иә? Көктемде мерекелер басталады. Соның ішінде біздің қазақ ұлтының жаңа жылы. Наурызда, балалар, тек қана жақсылық жасаймыз, жақсы сөз айтамыз, жақсы іс істейміз, жақсы оқимыз, жақсы тәртіпті боламыз, ата-ананы сыйлаймыз, мұғалімдерді сыйлаймыз, сабақты күлбеске оқимыз. Мына жаңа жылдың Наурыздың құрметіне әрқандай солай жалғастырамыз. Және Наурызда жақсы істерге жаңа істерді бастаймыз. Бүгін мінекей біз не істейміз? Қолөнермен танысамыз. Өнердің түр-түрі бар, иә, солай ма, балалар? Соның ішінде қол өнері, ою өнері. Мен бүгін сіздерді, мінекей алдарыңызда неше түрлі қазақтың ұлттық киімдері, ұлттық бас киімдері жатыр. Соның ішінде мынау ұл баланың тақиясы, иә, мінекей, өздеріңізге таныс. Мынау сол ұл баланың киетін жилеткесі, мысалы, Наурызда, тойларда, тіпті ұнаса күнделікті киюге болады. Ал мынау қасаба деп аталады, балалар. Қасаба. Әжелер де киеді, бірақ әжелер мұндай, әжелер мен сияқты жаулық киеді. Ал қасабаны мамалар, аналар киеді. Өйткені сұлу қыздар, иә, дұрыс айтасыз. Сұлу қыздар тақия киеді, әдемі бөріктер киеді, дұрыс айтасыз. Мынау үйде, ас үйде, тамақ жасаған кезде, мына жерде қалтасы болады. Неке артында салырап тұрғаны бар ғой, балалар. Осында қалтасы болады. Шашы ұзын болса, мында шашын салады, тағы басына бастырып киеді. Сонда мына құлақ тұсы бәрі жабық тұрады. Сонда мынау асқа ешқандай бөгде заттар түспейді, және әдемі сұлу болып тамақ жасап тұрады аналарымыз. Қазақтың ұлттық ою өрнегі қазақ жерін мекендеген көшпелі тайпалар өнері әсерімен ғасырлар бойы қалыптасып, белгілі бір жүйеге келген ою өрнек түрлері. Қазақтың алғашқы ою өрнек түрлері Андронов мәдениеті мен байырғы сақ, ғұн, үйсін өнері мұраларынан геометриялық, зооморфтық, көгеріс өрнек пен қиял ғажайып өрнектер ретінде кездеседі. Енді мен сіздерді, балалар, осы ою өрнектерді, міне, мына ою өрнек, барлық заттың ішінде ою өрнек бар. Сіздердің киімдеріңіз, түріңізде де ою өрнек, иә? Оны біздің, мысалы, мен оны ойлап тапқан жоқпын, балалар. Оны менің әжем, менің әжемнің әжесі,
бұрыннан бері қазақ халқының ежелден келе жатқан өнері. Міне мен сіздерге қазір мен қағаз мінекей. Қағазды төртке бүктейміз. Бұрындары қалам, сан, сызғыш, немесе өлшегішті болған жоқ, я ғой. Сондықтан ол кісілер мына қағазды емес, матаны бүктеген. Міне қараңыздар. Мінекей мынаны математика сабағынан білесіздер. Бұл не? Төрт бір шаршы, дұрыс айтасыз. Барлық жағы тең. Оны біз былай бір-біріне қауыштырып бүктейміз. Тағы да бүктейміз. Сонда бізде мынандай үш бұрыш шығады. Бұның барлық жерін әдемілеп, тегістеп, қолымызға ұстаймыз. Енді оюды қиғанда балалар. Мына ұшы бар ғой мінекей, ұшы. Осы ұшына бас бармағымызды, бас бармағымызды былай қоямыз. Сосын қия жөнелеміз. Мінекей, тегізбей бармақтың шетімен. Мына жерге келген кезде шетіне дейін қиып тастамаймыз, тағы да аламыз да бармағымызды қоямыз. Сол бармақтың бойыменен қиып отырамыз балам. Кездесуге жиналған оқушылар өздерін алаңдатқан сұрақтарын Ғали апайға жолдап, тиісті жауаптарын алып жатты. Ұлттық құндылықтарды насихаттап жүрген жаңғыртушы, түрлі қолөнер туындыларын жасайтын шебер балалардың бұйымдарға деген қызығушылығына риза болды. Ғали апай, осы ою түрі қандай? Бұл ою түрі мен жаңа ғана осы жерде ойғандықтан, бұл басы қошқар мүйіздің ортасын алып келеді дағы, мына жағы тал болып кетеді. Бұл бүгінгі біздің сіздерменен ойлап тапқан оюымыз, көңіл күйіміз. Көрдіңіздер ме? Айта ғой. Ғали апай, менде бау осында осындай сұңғы бау ғой, е? Иә. Ол құсайды құстың қанатқа. Иә. Әрине, құс сияқты көкке ұшып, биік өрлеулерді алсын деп мақсатпенен анаң саған жасап берген. Сонымен қатар балалар өз қолдарымен ою ойды. Бұл ең алдымен қыздардың ептілігін дамытатыны сөзсіз. Сондықтан қазақ қыздардың тігін ісіне, ине жіпке деген жақындығы олардың тұлғалық қалыптасуына және кейін отбасылық өмірге көмегін тигізері сөзсіз. Үйренгің келеді, үйренгің келеді. Қазір ендеше мен саған қағаз дайындайын мінекей. Әрине, әрине, қазір бәріңе дайындап берем. Ғали апай. Ау. Менде осындай да бар. Андағы қошқар мүйіздің басы. Ғали апай. Ау. Ау, сіз неше жыл ою тігіп жатырсыз? Мен оюменен шын мәнінде айналысып жатқаныма 3 жыл болды. Өйткені менің Ленин кентінде мәдениет сарайында сіз сияқты балаларменен жұмыс жасап, алтын оймақ атты үйірмем бар. Сол үйірмеде балаларменен осындай ою оямыз. Ұлттық заттарды істейміз. Әрине біз үлкен заттарды бірге істемейміз, біз бітті қуыршақтарға жасаймыз. Сонымен танысамыз. Ғали апай, ал сіздің өте жақсы көретін ойыңыз қандай? Қошқар мүйіз. Ол мінекен жатыр. Қошқар мүйізді әр неге қолдануға болады. Халқымыз қол өнерді ертеден қастерлеп бағалай білген. Атадан балаға жалғасып келе жатқан ұлттық қол өнерді қазіргі ұрпаққа үйрету, рухани адамгершілікке тәрбиелеу, болашағына жол сілтеудің бір жолы. Бүгін біз Ленин кентінен келіп, мына Абай атындағы гимназияға келіп оқушыларға өзіміздің жасап атқан, Ленин кентінде жасап жатқан алтын оймақ үйірмесінің жұмыстарыменен танысты, менің қол өнеріммен танысты. Және де оқушы балалар жаңағы бұрын мені танымаса да білмесе де жаңа көргендей қызығушылықтары мына ою өрнекке деген, қол өнеріне деген қызықты-қызықты сұрақтар қойды. Жақсы бір сұхбат алдық. Әрине, әже болғасын балалардың ой өрістерін, олардың бір кей кезде біз айтып жатамыз, осы балалар не білет дейсінде. Бірақ балалардың білген ой өрістеріне өзім тәнті болдым. Әрине, менмен бірге жарыса, мен де ояйыншы, мен де ояйыншы деп балалар өздерінің ынталарын, жігердерін, мұғалімдеріне рахмет, осындай балаларды тәрбиелеп шәкірттерді. Сондай қызығушылық, қол өнеріне деп, мына ой өрнектің мән мағанасын, қандай өзінің бір нақыштарын,
жарыса сұрап, мен де ойайыншы деп өздерінің қабілеттерін көрсеткен осы балаларға мен ризашылығымды білдіремін. Балаларға арналған кездесуге сонымен қатар Павлодар облыстық Алтын Сақа ұлттық асық ойындары федерациясының басшысы Қалибек Қуанұлы да қатысты. Ал сіздер айтыңыздаршы балалар, жалпы асық біздің қазақтың қандай ойыны? Ұлттық ойын. Қазір осы ұлттық ойын асық түрі қазір біздің елімізде жалпы жарыстардың түріне жата ма? Бар ма осы асықта туралы жарыстар? Сіздер қатысып жүрсіздер ма жалпы асыққа? Жалпы қандай асықтың түрін ойнайсыңдар? Мектепте қандай асық түрі бар сіздерде? Яғни шеңберде асықты ортаға дізіп, иә? Жаңағы белгіленген араға шықтан сіздер атасыздар, иә? Яғни сіздердің шеберлік. Ал мен сіздерге сұрақ қояйыншы, жалпы міне, мына төрт асық, иә? Иә. Ал осы төрт асықтың атауларын білесіздер ме? Бұл қалай аталады? Жоқ. Мынау? Мынау алшы. Мынау? Бұл қалай аталады? Тәйке. Дұрыс. Сосын, мынау? Жоқ, мынау шік. Мынау? Бүк деп аталады, иә? Яғни біздің асықтың төртеуінің атауы бар, иә? Білесіздер. Енді біз бұл төрт асықты жалпы біздің қазақтың төрт түлік малы бар. Төрт түлік малы. Төрт түлік малдың қайсын ұқсатасыздар? Қай асықты, қай түлікке ұқсатасыздар? Мысалы мынау? Жылқы. Жылқы дейді. Ай, бәрекелді. Мынау? Түйе. Түйе. Мынау? Қой. Жоқ. Ешкі. Вот, ешкі. Ешкінің соңына қояқ онда, иә? Мынау? Қой. Ой, бәрекелді. Асық ойындары қазақ халқының ұлттық ойындарының бірі. Атадан балаға өнеге болып қалар қазақ ұлтының ұмытылып бара жатқан дүниелердің бірі асық. Кездесудің мақсаты асықты балаларға таныстырып, көрсету, ойнату, түсіндіру, әртүрлі түстегі асықтармен қарапайым математикалық сандарды санап, сонымен қатар санай отырып түстерін ажыратуға үйрету. Қалибек Қуанұлының айтуынша, асық арқылы балаларды дәлдікке, ептілікке және шапшаңдыққа баулуға болады. Келесі. Осылай ересіз. Астынан. О. Осама? Міне, төрт бірдей түсет, міне. Төрт бірдей түскен кезде тағы да бірлет жүруге болады. Тағы да бірлет шауға болады. Так, сіздікі қайсы болды? Науға, е? Менікі, е. Жоқ. Менікі емес. Онікі, о, міне. Жо. Алға шабамыз. Опа. Қазақ халқының ұлттық ойындарының көбі табиғи заттармен ойнауға негізделген. Шаруашылығы мал шаруашылығына негізделгендіктен қазақ халқының ұлттық ойындары да осыған икемделеді. Әсіресе қойды көп өсіргендіктен балалар ойынының басым көпшілігі қой асығымен байланысты болып келеді. Сондықтан асық ойындары ұлттық ойындарының ішіндегі арыдан келе жатқан көнелерінің бірі болып табылады. Асық ойыны баланың жастайынан жүйке жүйелерін шыңдап, оларды дәлдікке, ұстамдылыққа, байсалдылыққа тәрбиелейді. Мынау ғой, иә? Вот сіздікі. Тағы да. Келесі. Так. Так, құрметті балалар, міне мәреге жетті. Бізді кім жетті? Мирас. Мирас, міне мәреге жетті. Яғни оның аты жүйрік боп шықты, иә? Ал енді, құрметті балалар, жалпы сендерге осы бәйге ұнады ма? Иә, өте ұнады. Жалпы осы асықты ойнап тұрасыңдар ма үйде енді? Мен ойнап тұрам. Бәрекелді. Ал енді, құрметті балалар, сіздер мен бүгін біз осындай асық, бәйге деген керемет ойын түрін өткіздік. Алдағы уақытта сіздер мен көптеген ойын түрлерін таныстыратын боламыз. Жаңада біздің осы сендер сықты балалар болашақта осы еліміздің намысын қорғайтын үлкен азамат болып өсесіңдер деп сенеміз. Міне бүгін балалармен кездестік. Жаңағы бәйге деген тамаша біздің көнеден келе жатқан ойынымызды таныстырдық. Балалар әрине осылай насихаттап, осы тоқтаусыз жұмыс жасасақ, болашақта балалар
қызығады деген ойдамыз. Мен жеңімпаз атандым. Мен өте қуаныштымын. Маған асық ойнауға ұнады. Мирас жеңіп, оған мен құттықтаймын. Балалардың бойында ұлттық ойынға деген қызығушылықты оятып қана қоймай, оны үйрету мақсатында алдағы уақытта барлық мектептерде асық үйірмесін ашу жоспарда бар екен. Айта кетерлігі, мұндай мәдени кездесу Наурыз мейрамы қарсаңында арнайы ұйымдастырылды. Себебі жас ұрпақтың ұлттық мейрамдардың маңыздылығын біле жүріп, бойына әбден сіңіріп, ұрпақтан ұрпаққа жалғасқан сабақтастықты сақтау қажет. Ұлттық тәрбие саласы мол, мазмұны бай. Оны халқымыз өзбей тәлім тәрбиесіне пайдаланып келеді. Мектепке дейінгі білім беру мекемелерінің тәрбиеленушілері Наурыз мейрамының маңыздылығы мен алар орнын қазірдің өзінде жақсы түсінген сияқты. Наурыз келді еліме, Наурыз келді жеріме, барлық бақыт тілеймін бүкіл қазақ еріне. Көктем келді балаға, жер жазады қалаққа, Наурыз тойын тойлайық, әсем әнге салайық. Наурыз жылы жыл басы, Наурыз көже ел асы, Наурызға бас қосуды тілеу керек осыны. Наурыз бақыт жаңа күн көже ішіп қалатын, Наурызға бас қосуды тілеу керек осыны. Наурызда шашу шашуды, ақ кебеж яшуды, татты Наурыз көжеге тару ұс қосуды. Бүгінгі күні мейрамдарды ұлықтаудың бір себебі ұлттық иммунитетті нығайту. Салт-дәстүріміз бен әдет-ғұрыпты ұмытпау. Әсіресе жас ұрпақтың санасына сіңіру маңызды. Наурыз мейрамы бауырмалдық пен ауыз бірлікке шақырады. Ұлыстың ұлы күні қазақтың ұлттық тағамдар әзірленіп, үлкендер батасын берсе, балалар соны санаға түйетін күн бұл. Әжем шұбат, Наурыз көже пісіреді. Біз дастарқан жаямыз. Атам ән салады. Сіңіліммен би билейміз. Біз Наурыз мейрамында отбасыларымызбен бірге жиналамыз. Өлең айтамыз қазақша. Әдемі киініп алып, әртүрлі тамақтар жасаймыз. Оның ішінде мен жақсы көретін бешбармақ және қазық. Мен Наурыз мейрам бүкілдерін құттықтаймын. Ақ мол болсын, дастарханда нан толсын, ауырмаңдар. Сол кезде анам мен әжем және апам келеді. Олар шұжық, қазы, бауырсақ, Наурыз көже, бешбармақ жасайды. Наурыз мейрамы құтты болсын, Наурыз мерекесі құтты болсын, ауырмаңдар, жақсылы тілеймін. Балаларын болса, мектепте бес алсын, ата-аналарынды тыңдасын. Наурыз мерекесін тойлану үшін біріншіден біз үйді жиналамыз, дастархан жасаймыз. Содан кейін қонақты шақырамыз. Маған Наурыз мерекесі ұнайды. Анам көже пісіреді, ол дәмді. Жаңа жыл жақсылыққа келсін. Наурызға біз өте дайындаламыз. Ана мен әжем бауырсақ қымыз, Наурыз көже пісіреді. Нағашым мен нағашым апам бізге қымыз жібереді. Наурыз құтты болсын. Баршаға жақшылық тілейміз. Бүгінгі таңда жас ұрпақты өз халқының тарихын, тегін, салт-дәстүрін, тілін, білімін, адамзаттық мәдениетті, адами қасиетті мол терең түсінетін шығармашылық тұлға етіп тәрбиелеу қоғамның аса қажеттілігі. Сондықтан ұлттық құндылықтарды кішкентай кезінен бастап сіңіру өмір талабы.